Аралас жекпе-жек елімізде күннен күнге дамып келеді. Бұл спорт түріне әсіресе өңіріміздегі жасөспірімдер қызығушылық танытуда. Мәселен, Бөрлі ауданындағы Бейбарыс спорт клубының шәкірттері бұл спорт түрінен талай жеңістерді бағындырып жүр. Жас спортшылар жақында ғана облыс орталығында өткен жарыстан жеңіспен оралды. Ептілік пен шапшандылықтың арқасында қарсыласын сан соқтыратын бұл спорт түрін көпшілік түсіне бермейді. Алаңда төбелесе кететін спортшылар бірін-бірі аямай соққының астына алады. Тез әрекет жасап түрлі әдіс пайдаланған спортшығана жеңіс тұғырына көтеріледі. Бұл көріністер 17 жасар Асхат Айгөргенов үшін таңсық емес. Күнделікті жаттығулар мен жақындарының қолдауының арқасында ол облыс чемпионы, республикалық жарыстардың жеңімпазы атанды. Мектеп табалдырығын аттағалы спорттың дзюдо түрімен тұрақты айналысады. Тек бір жыл бұрын ережесіз жекпе-жек спортына бет бұрған ол әлем чемпионы атанып, көк байрағымызды көкке көтерсем екен деп армандайды. Асхат Айгөргенов жуырда Орал қаласында өткен турнирдің жеңімпазы, 63 келі салмақ дәрежесінде 3 кездесу өткізіп, финалға шыққан ол оралдық спортшыдан айласын асырып, қылғындыру әдісі бойынша жеңіс тұғырынан көрінді. Қарсыластарым жақсы дайындалды. Қарсыластарымды оңай болды деп айта алмаймын. Қиындау болды. Дегенмен мен өзімді көрсеттім бірінші орынға. Оған дейін 2016 жылы Панкратионды ұтып алдым облысты. Жекпе-жектен үш алдым. Бұл спорт клубында Асхаттан өзге Әлішер Сейдахметов, Азамат Ғабдулов, Әлішер Бәкесов, Мұрат Меңдаев сынды чемпиондар бар. Жас өрендердің ендігі мақсаты жақын күндері Астанада өтетін турнирдің жеңімпазы атану. Жалпы спорт клубта 100-ге жуық спортшы жаттығады. 2016 жылдың 17 сәуірден бастап осы жерде жұмыс жасап үстіндеміз. Қарқалы турнирдің жеңімпаздары болдық. Грэпплинг күресінен, ММА күресінен уже соңғы 2 жыл бойы жалпылық командалық есепте бірінші орында 2 жыл бойы алып жүрген қызығушылығы өте күшті. Бәрі жаңа дамып жатқан спорт қой, қызығушы адам өте көп, келушілер көп. Намысты қолдан бермей, бабы келіскен спортшыларды Бөрлі ауданының әкімшілігі құттықтады. Алдағы турнирлерде топ бастап, ел мерейін асқақтататындарына зор сенім білдірді. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Филиман Қазыбаев, Ақжайық арнасы.